Экспо 2017-нің өз деңгейінде өтуі Астананың ауа-райына байланысты. Елорданың құбылмалы табиғаты оңырай берсе, тіпті келетін туристердің саны жоспардан да көбірек болуы мүмкін. Бүгін Астанада өткен халықаралық көрмеге қатысушылардың екінші жиында ұйымдастырушылар осылай деді. Әлем көз тіккен ауқымды шараға дайындық қандай және неше ел экспоға қатысуға ниетті екен туралы әріптесім Бақыт Нұр Әлібай тарқатады. Бүгінгі жиынға әлемнің 100-ге тарта елі мен халықаралық ұйымдардың өкілі келеді деп жоспарланған еді. Ерте келген делегаттардың көбі өз туларының қасында суретке түсіп жатты. Жиын басталғанда сөз алған төралқа мүшелерінің көбі ағылшын тілінде баяндама оқыды. Әлбетте, Ахметжан Есімов те көрмеге дайындық барысын халықаралық тілде түсіндіріп берді. Taking this opportunity, I also would like to express my Кедендік шараларды жеңілдету және одан босату, сақтандыру сияқты артықшылықтар қарастырылған. Қазақстан бұрынғы көрмелермен салыстырғанда мұндай жеңілдіктер алатын елдердің тізімін кеңейтіп отыр. Соның арқасында қатысушылар саны артпақ. Оның үстіне ұйымдастырушылар Экспо 2017 өтетін 3 ай жазда құбылмалы табиғаттың тосын мінез танытпауын тілеп отыр екен. Сәтін салғанда көрме Астанада ауа райы қолайлы кезде өткелі отыр. Бұл уақытта орташа ауа температурасы 25 градус шамасында болады. Олай бола қалса, келушілер мен туристердің қызығушылығы артатыны анық. Сондықтан көрмені көрушілер 5 миллиондай болады деп өтінім беріп отырмыз. Және де қонақтар үшін бірқатар мәдени іс-шаралар көзделген. Бұл ретте опера және балет жұлдыздары тартылмақ. Тіпті әлемге танымал орындаушылар да шақыру жоспарланыпты. Қысқасы көрмеге қатысуға келісімін бергендерге осындай құрмет көрсетіледі. Кейбір елдер қазірден қандай компаниялар атсалысатынын да жасырмай айтты. Я полагаю, что будет участвовать компания Росатом. Я полагаю, что будут участвовать крупнейшие компании нефтегазового сектора. Қазіргі таңда Экспо 2017 көрмесіне қатысуға энергетикалық даму саласында жұмыс істейтін ABB компаниясы мен банк секторындағы қауіпсіздікпен айналысатын Сигфа компаниялары қызығушылық танытып отыр. Жуық арада Швейцарияның өзге де үлкен бизнес өкілдерінің пікірін білетін боламыз. Содан соң Қытай атынан келген делегаттар көрмеге қатысатындықтарын құжатпен бекітті. Жалпы бүгінге дейін 75 мемлекет пен 14 халықаралық ұйым өкілі экспоға келетіндіктерін растаған. Сондықтан басты мәселе көрме құрылысын мерзімінен кешіктірмеу болып отыр. Халықаралық көрмеге дейін 471 күн қалды. Ұйымдастырушылар қатысушыларға арналып салынып жатқан тұрғын үйлерді эксподан кейін қандай мақсатта пайдаланатындықтарын әлі шешпепті. Сондықтан ұйымдастырушылар бұл реттегі ұсыныстарды қабылдауға дайынбыз деді. Ертең жиынға келген делегаттар құрылыс барысымен таныспақ. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Қуаныш Омаров, Информбюро, Астана.